Ал құрметті ағайын достар, келесі сөз екінші дүниежүзілік соғысының ардагері, жүзге жақындап қалған ағамыз, тарих ғылымының абызы, тарих ғылымының докторы, профессор Уахит Шарифенов ағамызға сөз беріп отыр. Енді бүгін күні тарихшылар жиналып отыр. Тарихтың ірі өкілдерінің бірі, бірінің юбилейін өткеріп отырмыз. Осы жөнінде мен қазіргі тарих жағдайында тоқталмай кете алмаймын. Кеше 12-42 күні осы храмда ұлттық ғылым академиясының сайлауы өтті, үшінші сайлауы өтті. Соған қатынасып сондай сөйледім. Өздеріңізге белгілі, міне, тоталитарный режимді жасадық 70 жыл совет үкіметі кезінде. Оның алдында 13-14 ғасырдан бастап патша үкіметінің отаршылығы, патша Россиясының отаршылығы елінде болды. 300 жыл шетелде патша Россиясының қол астында отаршылық ел болып өмір сүрді. 300 ғасырдың ішінде біздің рухани мәдениет, экономикалық жағдайымызды былай қойғанда рухани мәдениетіміз қанша құлдырап кетті. Оны жасырын түрде совет үкіметінде 70 жылда одан да құлдырапты. Тілімізбенен тарихымызды оқытқан жоқ. Міне сіздердің ішіңіздегі отырған ақсақалдардың көпшілігі совет дәуірінде өмір сүрген азаматтар ғой. Тарихшы болғаннан кейін тарихшылар білетін шығар, тарих емес азаматтар қанша, олар өзінің тарихын тілін білмейді. Жабақарлығын еріп айтқан ғой, міне 500 жылдай біздер ағылшындардың отаршылық елі болдық. Сол уақытта мен Индияның тарихын өрдім білмейді екенбіз деген. Кейбір білетін нәрселерінде отаршылығы берілген индустрияның жазылған тарихын қарап оқығанбыз, ол тарих емес екен деген. Тап осындай өмірді біздер де өмір сүрдік қой. Енді қазір егемендік ел болдық. Оның 25 жылдай өмір сүріп бадырмыз ширек ғасыр. Енді міне бұрынғы кемшілікті кім түзетеді бұл? Кім түзетеді? Сол үш ғасыр отаршылық ел болып езілген екен бізде, мен ойнымыз бұқып жүре береміз ба? Егемендік ел болғаннан кейін 2003 жылы елбасының жолдауыменен мәдени мұра дегенді 10 жыл қазақ тарихы жөнінде дерек жинадық. Совет дәуірінде 5 томдық жазылған қазақ тарихы деген. Қазақстан тарихы. Белшесінен батқан ақтарда. Ол жаңартып егемендік жылдың бірінші жылдарында қайтадан басылып шықты, почти сол күйінде жатыр. Одан басқа сендердің қазір оқитын тарихтар кітаптары жоқ. Ол белшесінен батып атқан ақтарды түзейміз деп жаңағыдай дерек жинадық 10 жыл. Ана жаманды болсын, жақсы болсын қазақтың тарихының 5 томы жазылған ғой. Оған сол уақытта дерек жиналған, бәрі жиналып қазір шаңға басылып жатыр. Осыны тарихшылар осыны біле отырып жандарын ашы ма, ашымай ма, жоқ па? Кім түзетеді бұны? Кім түзетеді? Қашан түзетесіңдер? Әне, осы институттың директоры бұрын қол. Мен шақырдым, хан келді. Әбіян деген. Сол уақытта басқарып, 5 томдық жасамыз қазақтың тарихын шынайы, 10 томдық жасамыз, 20 томдық жасамыз деп келіп, енді не қылды? Ақырсында
ақысында тарихты жазамыз деген адам жоқ қазір. Қазақтың тарихын жазамыз деген адам жоқ қазір. Оның орнына қазір мәне қасиетті жерлерді зерттеп отыр. Қасиетті жерлер деген. Қазақстанның қасиетті жерлерін зерттейміз деген тақырып алып, қазақ бюджетінен бөлінген 0.6% қаражатты соған жұмсап отыр қазір. Мына институтым қазір қазақтың тарихын жазып отырған жоқ менің бүгінгі түсінігімде. Қазақтың тарихын жазайық дегенді бір директордың атынан естіген жоқпын мен әлі. Бұны қашан жазасыздар? Қазақтың тарихы деген не деген сөз тұр? Қазақтың ұлттық санасын бейнелейтін бірден бір ғылым деген. Ломоносовтан сұраған екен, Михаил Ломоносовтан, құрдастары. Неге соңғы әзірде тарихты көп оқитын болдыңыз дегенде? Әлбетте деген көп оқып отырған себебім орыстың ұлттық тарихын қалыптастыратын бірден бір ғылым тарих ғылымы сондықтан тарихты оқыңдар дегенде. Сендердің балдарың бар, немерелерің бар, шөберелерің бар, соларды қазақ етіп кетпейсіңдер ме? Ол қалай қазақ болады? Қазақтың тілін білмесе, қазақтың тарихын білмесе, тілінгенен тарихын бөлігі болмайды ғой, екеуі егіз қоздай ғой. Егіз қоздай екеуі. Қазір тілшілер бірден істеп жатыр, әдебиетшілер бірден істеп жатыр. Біздің тарихшылар қазір қасиетті жерлерді зерттейміз деп соған ауып кетті. Қангелді кетердің алдында мақала жазды. Қазақты қасиетті жерлерді зерттейміз деп. Дұрыс емес қой тақырыптың өзі. Қазақтың қасиетсіз емес жері бар ма өзі? Міне, ұмытпайтын. Барлық қазақтың қасиетсіз. Сондықтан қазақтың туған перзенті барлық қазақтың жерін көзінің қарашығындай сақтау үшін жұмыс істемей ме? Міне, тамашайтын ұзағын. Осы деген түсінбейді. Содан кейін қазақтың әулиелік жері. Жақында мініс, деде Тараз қаласында осы жөнінде конференция өткерді. Тараз қаласы әулиелік жер екен. Алматан тұрған жері әулиелік емес жер екен. Қазақтың барлық жері киелі ғой. Алматаның тарихы 2000 жылда арасынан. Оны 1000 жыл деп бұндыр өткердіңдер ғой. Үйлескінің қарары бойынша. 2000 жылдан астам. Сондықтан енді басты бұғуды қою керек. Жиебегінім ұйымдастыру жөнін қабылдап тұр. Кешегі бірінші 42-тегі парламенттің жиналысында президент сөйлегенде 7 мәселе қойды. Соның 6-шысы рухани жаңғырту жөнінде. Қазақтың тарихы жазылмасын деген жерде айтпаған ғой ол кісі. Қазақтың тарихын жазу жөнінде жаңағыдай 10 жылдық мәдени мұраны өткерді. Көп деректер жиналды. Осында трибунадан айқайлады қангелділер. Пәлен мың деректер жинадық еді. Бұл деректерді дегені бар жинап. Жазбайтын, тарих жазбайтын болсам. Шаң басындадың ғой бәрі. Сондықтан ерек жинау жеңіл, жазу қиын. Қиынға бармайды да. Вообще-то істе керек. Қорыта айтқанда. Қазіргі жиналған деректер. Соны көрсетеді. Біздің қозымызды көрсетеді. Орталық Азияның мекендеген түрік халқы ежелден алғашқы адам баласының өркениетін негізін салған точканың бірі. Оны қазіргі археологиялық, антропологиялық, этнографиялық тарихи деректер дәлелдеп отыр қазір. Әлі соны көрсету керек, алып шай деді керек. Дүниеде өзіңіз қараңызшы,
Dünyada kılım var oğlum. Matematika kılımı. Matematika kılımının atası kim ol? Al-Khwarizmi, Al-Biruni ortalığa diyene şimdi. Medisinanın atası kim ol? İbn Sina'mız var. Ortalığa diyene şimdi. Osunday kalın Batıs Avrupa'da var mı? Orası var mı osunday? Sonu boyardım. Bu türlü kılım cazatın tarihçilerimiz kayda mıdır? Ya, bugün köpünün buna minbede benim köptüğün şakırtlarım çıkıp söylüyordum. Olar tarihçi rastgeledirin. Ya, yakışı ışık batkan azamattan. Ben kuvarıştamın, solar'ın şakırtları Kazak'tan şınayı tarihçi cazıma kırışım gerek. Birinci de uyumdastırım gerek. Uyumdastırım. Hazır bıçıt bulup gitken. Bağırlık kılım, әсіл үшін ішінде үкіметтерді қылып. Бір қалым, екінші қалым менің қабырлыспай, пікір алсу деген жоқ. Иә, оның жазғаны керемет, оның жазғаны дәрішпандық. Оны бағалайтын оқырмандар ғой. Аптыр, өзінің шығарған еңбегін бағалай алмай, ал оқырмандар бағалайды. Бұның барлығы нені көрсетеді? Батырап кеткен. Көкі жиналысты көш, жиналысыңды көкі қарап. Тау, өзінің институтының тарихшылары жоқ қой шынды. Азыл, бірек жарар бағындамын. Ал, Арқиялдың институттың адамдары қайда? Шығыстанның институттың адамдары қайда? Яғни кәметтер қайда? Ау, ұсының еңбегі бәрімізге ортақ қой? Ау, түріктіп тілінің оқығанда ұсының еңбегін оқымай ма? Сондықтан осындай бытыраңқылықта қазақтың тарихын жазуға болмайды деп кешемен жиналысы айтты бәкелемдіктерін алдында. Бәрінде бала шағыларым бар. Енді егемендік деп айқайлап едіңдер. Егемендік, аңсаған егемендігіміз қолымызға жетті деп бір жылдай дейді. Аңсаған емес. Қапшықтап қан төккен азаматтардың қанның арқасында келген егемендік ол. Ал кешегі Кенесары Қасымов 20 жасқа жетпей өліп кетті ғой. Иә, Исатай Тайман Махамбет өлтірмесіп дегендер қанша жасады? Бәрі не өмір сүргісі келмеді ма? Ай, олардың патриотизмі сезімі өте мықты екен ғой. Мықты екен ғой. Мұны қазір ешейін айтып жүріңдер. Қазақ халқын сатқан, кіші жүздің қаны, Әбіл Хайырды, ортып, Россияға өз еркіменің қосылған анау-мынау жүр. Бәрі пылшыл сөз қойу. Ана, сөйтіп, 5 томдықта біздер Әбіл Хайырлы аспаға көтергенбіз. Әбіл Хайырлы аспаға көтерген көрек, жерге кіргізді көй ол. Қазақ халқының мойында Россияның отаршылық бұғауын салдырған өзі оның ұрпақтары. Көрдік бе? Осындай, тосып көшпендіміз дейді. Қайында көшпендісің сен? 2000 жыл тарихы бар, қала бар ма Россияда? Москва мен Новгородын 1000 жылға толтырылмайды бұл? Бізде кез келген қала 2000 жыл, 3000 жылға. Біздегі салынған алғашқы қоныстар тас дәуірдің соңғы дәуірлерінде, неолит дәуірлерінде пайда болған. Қазір қазақтың әр жерінен табылып жатыр. Бірінші біздің ерамыздан бірінші ғасырды жасаған Страбон айтқан. Бактрияның ар жағында мыңдаған қалалар бар деген. Мыңдаған, бұдан 2000 жыл бұрын айтқан. Сол қалаларды біздің тарихшылар ашыпатыр ғой. Археологтар ашыпатыр ғой біздің жылма-жыл. Соларды білмейміз бі? Міне, сондықтан тарихты жазатын ғылыми институттар бас қосу керек. Сондықтан ұйымдастыру жұмысы өте қажет. Иә, үш институттың басын қосу керек. Содан кейін
тарихын, өзінің тарихын жазып жүрген ғалымдар бар. Әр ғылымның, биологияның, геологияның, ботаниканың тағы басқалар. Соларды қосу керек. Бұлдың тарихын қосу керек. Мысалы, 4 томдық кітап шығарды. Біздің тарих факультетінің ғалымдары әлі отыр ғой. Әлі 4 томдық. 4 томдық кітап шығарды. Қазақтың тарихы. Жоғарғы оқу орындарында арналық қазақ тарихы. Ең бірінші рет шығуы. Жақсы болса, жаман болса, бірінші рет шығуы. Соны жазамыз деген бізге көп уақыт болған. Ол өте жақсы. Бірақ та сол кітап талқыланған жоқ қой әлі ешкімде. Әнеге сол кітаптың жетіскендігі мен кемшілігін айтып, ол кітапты қайта жетілдіріп, қайтадан баспаймыз. Әнеге бұл жөнінде тарих институты ауыз ашпайды. Осында еңбекте шығып отыр. Мынаның қазының қай еңбегін сіздер абсурдқа келтірді. Иә, жетіскендігі бар әлбетте, ал оның кемшілігі болу керек. Ал ол кемшілігін кейінгі ұрпақтар білу керек қой. Сондықтан сіз болайық, біз болайық. Тарихшылар оянуы керек. Оян қазақ деп алашордашылар ұран салмады ма? Сондай мен ұран саламын. Қазақтың гуманитарлық ғылымы оянуы керек. Әсіресе тарих ғылымы оянуы керек. Тарих ғылымы қазақты қазақ ететін, қазақтың ұлттық санасын қалыптастыратын, ұрпақтарды қазақ етіп қалдыратын бірден бір ғана ғылым тарих ғылымы. Сондықтан мені кешіріңдер. Осыған мен қартайсам да жаным ашиды әр күні. Ал сендер сіздер басыңыз қосқан уақытқа жерде айтпасам қайда айтамын? Ішімізден ең болмаса бір 10 шақты адам дұрыс сөйлесе шығады. Бәрекелді. Бәріңізге де көп көп рахмет. Бастарыңыз ауырып, балтырларыңыз сыздамасын. Аман болыңдар. Жарайсыз 97.